6 шілде ел ордасы Нұрсұлтан күні. Қазақстанның заманға лайық жаңа астанасын салу идеясы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа тиесілі. Ел ордан Алматыдан Ақмолаға ауыстыру туралы шешімді Қазақстан Республикасы жоғары кеңесі 1994 жылы 6 шілдеде қабылды. Жаңа астананың халықаралық тұсаукесері 1998 жылдың 10 маусымында өтті. Бүгінде Нұрсұлтан ЮНЕСКО шешімімен әлем қаласы атанды. Нұрсұлтан бірнеше жылдың ішінде адам танымастай болып өзгерді. Егер кешегісі мен бүгінгісін бағамдасаңыз, өзіңізді құдды бір басқа қалада жүргендей сезінесіз. Үйлер, ғимараттар, ойын-сауық, сауда орталықтары, көшелер. Бірнеше жаңа шағын аудандар да салынған. Ерекше мәдени орнының бірі әлемнің 10 ірі музейінің қатарына кіретін Қазақстан Республикасының ұлттық мұражайы. Бұл жерде көне тас ғасырынан бастап тәуелсіздік жылдарына дейінгі мәліметтер бар. Ақпаратты алуымыз үшін біздер электронды көмекке жүгінеміз. Бұл жерде ақпарат үш тілде беріледі. Мәселен, қазақ тілін басамыз. Қазақ тілін басқаннан кейін бізге қай залға баруымыз қажет болады. Сол туралы мәліметтер беріледі. Мәселен, заманауи өнер залы. Заманауи өнер залы туралы толық ақпаратты көре аламыз. Ол қай жерде орналасты және де негізгі жәдігерлер туралы мәлімет аламыз. Музейдің жалпы аумағы 74 000 шаршы метрді құрайды. Ал экспозициялық алаңның көлемі 14 000 шаршы метрден асады. Ел тарихын бір жерге тоғыстырған ғимарат 2011-2014 жылдары Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен салынған болатын. Ал бұл Есіл өзенінің оң жағалауында орналасқан бейбітшілік және келісім сарайы. Әлемнің 8-ші таңғажайып атанған 62 метрлік нысан 8 қабаттан тұрады. Бірінші қабатында опера разала, ол 1302 адамға арналған. Елорданың басты символының бірі Бәйтерек монументі. 97 метр биіктікте халықты бейбітшілікке, достық пен келісімге шақыратын тұңғыш президенттің қолтаңбасы бар. Бас қала енді бой көтерген жылы халық пайдасына берілген тағы бір нысан ханшатыр ойын-сауық орталығы. Сәулет елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың арнайы тапсырысымен салынды. Мен қазақтардың қысты күні де жаз мезгілінде жүргендей күн кешкендерін қалаймын. Бір уақытта 10 мың адам демалатындай жайлы жер болғанын қаладым. Және осындай ғимараттың әлем ғимараттарымен теңескенін қалаймын. Мен осы ғимараттың әр сызбасын өзім сыздым. Әр ай сайын осында келдім. Бір қуанарлығы Нұрсұлтанда спорт саласына жіті ден қойылған, мәселен, алау болашақ олимпиада ойыншыларына арналған нысан. Тәуелсіз Қазақстан үшін Нұрсұлтанның орны қашанда бөлек. Оның күн санап қарыштап дамуы, әлеуметтік әлеуетін арттыруда, шетелмен дипломатиялық қарым-қатынас орнатуда маңызды рөл атқарады. Сағындықтың Нұргүлі, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.